Қарағанды қаласының барша мұсылман қауымы таң сәріден айт намазына қатысып, кейін құрбандық шалу рәсіміне кірісті. Сондай-ақ бұл ұлық мерекеде 5 парыздың бірі қажылық жасаған мұсылмандар сапарларын аяқтайды. 3 күнге жалғасатын қасиетті мерекеде мұқтаж адамдарға көмек көрсетіліп, мұсылман қауым бір-біріне игі тілектерін жолдап, ренжіткен адамдарынан кешірім сұрайды. Отанымыз тиш болсын, еліміз аман болсын, аспанымыз ашық болсын. Аллах тағала тек қана береке бақыт берсін, душпандар жоқ болсын, вайым қайғы болмасын. Алладан рахмат, пайғамбардан шапағат болсын. Бүкіл қазақстандықтарды мерекесімен құттықтаймын. Бүгін таңертең бүкіл қарағандықтар осы орталық мешітке келіп, құрбандық салып, өзім де мен атсалысып келіп, құрбандық салып, аруақтарға бір малымыз сойып, ниеттеніп, сондай шаруалар істеп жатқан жайымыз бар. Алла ниетімізді қабыл қылып, әрбір отбасында амандық болсын, отанымыз тыныш болсын, осылай айттан айтқа жүре берейік, құрбан айт қабыл болсын.